Қуандық Мұхамеджан 456 топ өкпе аускультациясы. Өкпе аускультациясы өкпенің негізгі және қосымша тыныс жолдарының анықтайды. Аускультация жүргізетін орын жылы болуы қажет және мүмкіншілігіне байланысты науқас тіке тұруы қажет. Фонендоскоп денеге жақсы жанасуы керек және әрбір тыңдау нүктесінде 2-3 айналым тыныс айналымын жүргізуіміз қажет. Науқас терең тыныс алуы қажет. Аускультация әрқашанда симметриялы аймақтарда салыстырмалы түрде жасалынады. Яғни салыстырмалы перкуссия нүктелері бойынша. Ең алдымен науқастан тексеру мағынасын түсіндіреміз және де рұқсат сұраймыз. Науқастың мүмкіндігіне байланысты тіке тұруын болма немесе тіке отыруын сұранамыз. Және де науқастан бел аймағына дейін киімнің шешуін сұранамыз. Аускультацияны біз науқастың оң жағынан тұрып аускультация жүргізуді бастаймыз. Және де науқасқа біз әрбір тыңдау нүктесінде терең тыныс алуымызды ескертіп отырамыз. Денеңізді босатыңыз. Терең тыныс алыңыз. Кеуде аймағында аускультация сол жақтан өкпе жүрек тұсына дейін жасалынады, яғни 4-ші қабырғалық аралыққа дейін. Қалыпты жағдайда визикулярлық тыныс естіледі, ал дерттік жағдайда қатаң немесе әлсіреген визикулярлық тыныс естіледі және орта ірі көпіршікті сырылдар, гүрілдеген әлде ызылдаған құрғақ сырылдар естіледі. Кеуденің бүйірлік аускультациясын жүргізу кезінде науқастың алдынан тұрып, науқастан қолын желкесіне қоюын сұраймыз. Және де ортаңғы қолтық сызық бойымен төмен қарай түсе отырып аускультация жүргіземіз. Салыстырмалы түрде. Терең демал. Терең демал. Қалыпты жағдайда визикулярлық тыныс естіледі, ал дерттік жағдайда қатаң немесе әлсіреген визикулярлық тыныс, сырылдар, сықырлар және де плевраның үйкеліс шулары естіледі. Кеуденің артыңғы аймағына аускультация жүргізу үшін біз қолын түсіп пациентті науқасты артқа қарап тұруын сұраймыз және де ол ең бірінші біз жауырынның үстіңгі бөлігінен бастаймыз. Салыстырмалы түрде. Терең тыныс алыңыз. Жауырын ортасына
аурудун ортосуна аускультация жүргүзүү үчүн биз науқастан өзүн өзүн кучактоогун сурайбыз. Телефон. Kolunu sür. Telefon. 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 Köyde артыңғы аймағындағы аускультация жүргізілгеннен кейін бұл кезде қалыпты жағдайда визикуляр артқымыз естіледі. Ал дерттік жағдайда қатаң немесе әлсіреген визикулярлы тыныс және де майда көпіршікті сырылдар және де сырылдар естіледі. Алды қараңыз. Қорытындылай келе сізде өкпе тынысы визикулярлы қалыпты жағдайда және аускультацияда ешқандай патология байқалған жоқ.